Қайырлы күн. Келесі дәрісіміз модульдер тақырыбына арналады. Модуль деген сөзді программалауға қатысты естігенде қандай ой пікірлеріңіз туындады? Әрине, модуль программаның сыртынан тыс ұйымдастырылған өзіндік құрылымы бар ресурстардың жиынтығы. Модуль әрине, оған дейін де кездестіріп стандартты модульдерді шақырып жүрміз. Модуль программаға қосылып, программаның денесінен модульдің құрамындағы мәліметтер шақырылады. Бұндай мүмкіндік Python тілінде де қарастырылған. Сондықтан бүгінгі дәрісіміздің негізгі сұрақтары мынандай болмақ. Модульдік программалау, қолданушы модулінің құрылымы мен жүзеге асырылуы, стандартты модульдер мазмұны. Әрине, стандартты модульдер мазмұнын байқап жүрсеңіздер, сіздер студенттердің оқытушымен бірге атқарылатын жұмыстарында қарап жүрсіздер. Жалпы, түрде модуль бұл басқа программалардың қолданылуына арналған программалық ресурстар жиынтығы. Программалық ресурстар дегеніміз не? Программалық ресурстар деп кезгелген тұрақты, айнымалы, тип, ішкі программалар, яғни функциялар, рекурсиялар, кластар, объектілер элементі түсіндіріледі. Python тілінде кезгелген программалық файл, модуль деп аталады. Әрбір программа модульді қосып өзіне, яғни импорттап, оның кластарын, функцияларын, объектілерін қолдана алады. Оны қолдану үшін сол құрамындағы ресурстардың құрылымын, модульдің құрамында сипаттамасын білсе жеткілікті. Жалпы модульді программаға қосу үшін импорт инструкциясы қолданылатынын білесіздер. Мысалға, импорт OS дегеніміз операциялық жүйе деген модуль бар болып тұр. Get CBD дегенімізде біз осы қаралып отырылған ағымды каталогты сұрап тұрмыз. Мысалға, соның шығарылатын мәнін мына комментарийде көрініп тұр. See Python 33. Бірнеше файлды бір уақытта атап, өтір арқылы ажыратып, импорттауға болады. Міне көріп отқандарыңыздай, импорт time модулін, random модулін қос деп тұрмыз. Time компьютердің операциялық жүйесінің бағынатын компьютерлік сағаты. Time модулінің ішіндегі элементті қолдану үшін time селекторлік жазбамен time параметрсіз параметрін шақырып тұрмыз. Бұл міне уақытты көрсетіп тұр. Сол секілді random модулінен random әдісін шақырудамыз параметрсіз. Бұл уақытта 0-ден 1-ге дейінгі кезгелген нақты санды білесіздер және өтірден кейінгі дәлдігіне мұқият қараңыздар. Өйткені Python-ның қуаттылығы, басымдылығы сізге айқын. Модульді импорттаған соң оның атауы модуль атрибуттарына қол жетімділікті орнататын айнымалыға айналады. Яғни, міне көріп отырғандарыңыздай, маза, математикалық функциялар, ресурстар, аппараттар модулінде экспоненциалдық санның бар екенін білеміз. Ол алдына модульдің атауы тіркеліп жазылады. Егер көрсетілген атрибут табылмаса, аяқ шақырылып тұрған әдіс ресурс табылмаса, онда атрибут error ерекше оқиғасы орын алады. Ал егер модульдің өзі табылмаса, import error қателі ерекше оқиғасының мәнін қайтарады параметрін. Бұл параметрлердің өзіндік мәндері бар екендігін және соған сәйкес қателер кодының шығарылатыны тағы мәлім сізге. Егер модуль атауы тым ұзақ болса, онда ол модуль атауын әрбір ресурсын пайдаланған сайын қайта-қайта атап жазбау үшін псевдоним беру арқылы басқаруға да болады. Ол үшін as қызметші сөзі беріледі. Мысалға, import maza as M. Яғни, маза сөзінің орнына ендігі жерде M селекторлық жазбамен E әдісін шақырсақ, нәтижесі жоғарыдағымен бірдей екенін аңғару қиын емес. Неге? Алдыңғы элементте маза E шақырылды, ал мында псевдоним арқылы M псевдоним арқылы былайша шақырып тұрмыз. Модульдің нақты бір атрибуттарын осы инструкциялық қосуға болады. Модульдің барлығын емес, оның ішіндегі қандай да бір
атрибут ішіндегі ресурстарын қосуға болады. Оның бірнеше форматы бар. Бірінші форматын көрейік. From, қызметші сөзі, модульдің атауы, import, сосын атрибутына псевдоним, әрбір атрибутына да псевдоним беруге болады, сөйтіп тік жақшада атрибуттарының псевдонимін жазылып тұрғанын көріп тұрсыз, яғни атрибутқа атау беруге де, бермеуге де болатынын көріп тұрмыз. Немесе from модульдің атауы import, import қызметші сөзінен жұлдызша қойылып тұр. Біріншісінде на псевдоним беру жағдайында тек көрсетілген атрибуттарды ғана қосады, яғни модульдің барлық мазмұны емес, оның тек көрсетілген элементтерін қосады, ресурстарын. Ал ондағы ұзақ атрибуттарға атау беруге болады. Мысалға from маза import e, сосын sales әдісіне as как s деген псевдоним беруімізге болады. Олай болатын болса, e-нің өзін шақырдық, ал мына s әдісін шақырған кезімізде, с әдісін шақырғанда мына санның жуық бүтінге дөңгелек дейтін дегенді білеміз. Олай болса, псевдоним арқылы шақырғанда 5-ті 4.6-ны 5-ке түрлендіргені, яғни жүзеге асырылғанын көріп отырмыз. Импортталған атрибуттарды бірнеше жолға орналастыруға да болады. Мысалға, синус, косинус, сосын жаңа жолға түсіріп, тангенс, сатангенс деп тұр. Екінші форматтағы модульдегі барлық атрибуттарды қосуға мүмкіндік береді жұлдызша дегеніміз. Мысалға from sys import жұлдызша десек, онда sys жүйенің версиясын сұрасақ, міне мынадай жолды шығарып бергенін аңғарамыз. Ал версиясы туралы ақпаратты шығар десек, онда sys версия мына жерде міне барлық параметрлерімен дәл бергенін көруіміз қиын емес міне. Мына жерде версияның өзін, ал мына жерде версия туралы ақпаратты, мына sys модулінің. Яғни стандартты модульдердің мүмкіндіктерін пайдалану үшін стандартты модульдердің мазмұнында не бар екенімен жеке-жеке танысуыңыз керек. Және сіз білесіз, Python-ның құрамында стандартты модульдік кітапханалардың көп екендігін білеміз. Жалпы модуль туралы ол жаңа қалай шақырылып қолданылады, оған псевдоним қалай беріледі, модульді толық шақырыла ма, толық шақырылмай ма деген әңгімені сонымен түсіндім. Енді қолданушы модулінің құрылымы мен жүзеге асырылуына қатысты екінші сұрағымызға тоқталайық. Екінші сұрағымыз қолданушының модулі. Яғни сіз қолданушы ретінде, қолданушы ретінде өзіңіздің модуліңізді қалай құрасыз деген. Көбінесе біз модульге жалпы жағдайға жазылған функцияларды, яғни ішкі программаларды орналастырып, соларды шақырып қолдану мәселесінде жиі қолданамыз. Мысалға, құрамында қандай да бір функциялар қарастырылған myModule.py файлын құрайық. Мінекей, мұнда көріп отырғандарыңыздай, мұнда екі функция орналастырды. Бірінші, амандасу, hello функциясы, hello world, әрем. Екіншісі Fibonacci сандарын есептеудің рекурсивті алгоритмін қойдық. Байқап отырғандарыңыздай, бірінші функциямыз ешқандай мән қайтармайды, тек экранға амандасу сөзін шығарады. Ал екінші модулімізде Fibonacci сандарының қосындысы қайтарылатынын аңғарып тұрсыз return. Енді осы екі функциядан тұратын myModule.py атаулы модулін қалай қолданамыз? Ол үшін бір программалық файл, Python-дағы программасын құрайық. Әрине, егер модульді қолданатын болса, оны импорттаудан басталатын білесіздер. Импорттарғанда мына құрылған модульдің атауымен, файлының атауымен шақырылады. Енді міне осы модульдің myModule.hello функциясын шақырып тұрмыз. Нәтижесінде экранға hello world сөзі шығады. Одан кейін мына мән қайтаратын болғандықтан шақыру, экранға шығару функциясының операторының құрамында функциясының біз myModule модулінің Fibonacci сандар әдісін функциясын шақырып тұрмыз. Мұндағы параметр n-нің орнына 10 тұрақты мәнін бердік. Fibonacci сандарының 10 алғаш 10-ші элементінің мәнін міне 55-ке тең екендігін есептеп шығарып берді. Яғни модульдің құрамындағы функция орындалды. Міне мынау
модульді шақырып қолдану мүмкіндігіміз. Модуль атауы қандай болуы тиіс деген кейінді сұраққа жауап берейін. Вообще, жалпы модульдің барлық программалық элементтерін екі бөлікке бөлігі болады. Басқа программалар мен модульдерге қолдануға арналған программалық элементтер, модульдің жұмысына қажетті программалық элементтер. Оларды көрінбейтін немесе жасырын деп атайды. Осыған сәйкес модуль тақырыбына басқа интерфейс және жүзеге асыру деп аталатын екі негізгі бөліктен тұрады. Модульдің интерфейстік бөлімінде басқа программалар мен модульдерде қолжетімді глобалды объекттер анықталады. Модульдің жүзеге асыру бөлімінде, интерфейстік бөлімінде тақырыптар қандай ретпен сипатталса, сол ретпен ішкі программалар орналасады. Тағайындау бөлімі модуль шақырылмай тұрып, программа жүктелген уақытта бір рет қана орындалатын операторларды қамтиды деген модуль үш бөлікке бөлінетіндігін білеміз. Осындай үш бөлікті қамтып құрылған модульде атауы беріліп сақталуы тиіс. Модуль атауы қандай болу керек деген сұрақты қарасақ, модуль атауын цифрдан бастауға болмайды. Қызметші сөздермен сәйкес болмағаны жөн. Кіріктірілген функциялар атауында қайталамағаны дұрыс. Модуль қайда орналасады деген сұраққа жауап берейік. Модуль қолдану барысында іздеп табатын орында болуы тиіс. Модульдерді іздеу маршруты syspatch-та көрсетіледі. Syspatch маршруты syspatch-та көрсетіледі. Бұл жаңағы жүйелік файл. Оған ағымды бума кіріктірілген, сонымен қатар Python-да орнатылған бума деп, бумада тірке, ол жаңағы стандартты маршруттардың файлы ғой syspatch деген. Соның ішінде ағымды мына Python-ның жұмыс жасау барысында ағымды каталогта тіркеліп қойылған және Python орнатылған бумада тіркелген. Сондықтан мысалға ағымды каталогтағы модуль болатын болса, онда оны тез табады. Және syspatch айнымалысын қолдап та өңдеуге модификациялауға болады. Яғни ішіне өзіміз жолды жүйелік файлды жөндеп қоюымызға барады. Ол үшін операциялық жүйенің конфигурациясында жұмыс атқарылады. Келесі сұрағымыз модульді жеке бір программа ретінде қолдануға болады. Бірақ импорттау барысында оның коды толығымен орындалатынын естен шығармаған дұрыс. Яғни, егер программа бір нәрсе шығаратын болса, онда оны импорттағанда да сол шығарылады. Мұны болдырмау үшін скрипт программа түрінде жүктеліп тұрғандықтан немесе импортталатын тексеруге болады. Қандай түрде жүктеліп тұрғанын жаңағы модуль программа түрінде жүктеліп тұр ма, немесе импортталып тұр ма. Ол үшін мына екі төменгі подчеркивание дейді ғой, екі рет қойылуы таңбасы мынау ұзақ болып көрінуі name және одан кейінгі сол екі таңба қайта қойылып айнымалы қолданылады. Осы айнымалыны кез келген программадан анықталған және скрипт негізгі программа ретінде жүктелген болса, онда бұл жерде slash main мәні, мына мән шығады. Мұның орындалу нәтижесі. Ал импортталса name болып тұрады. Мысалы, my модуль модулі мынадай болады. Жаңағы жоғарыдағы қарағанымызда return ба. Енді if name тең ба main-ге деп мынадай шарт қоя аламыз. Тең болса hello-ды шақырып тұрмыз. Онда мына жерде көріп отырғанымыздай импортталған модульдің элементтерін шақырып тұрмыз. Мінекей модуль оның негізгі үш бөлігі интерфейстік тағайындау жүзеге асыру бөлімі деген үш бөлімі бар болады. Және модульді шақыру мүмкіндігі бар, ол үшін импорттау керек. Импорттаудың да жолдарын айттық, псевдоним беру арқылы нақты бір мазмұнындағы элементтерін немесе толығымен деген. Және бұл модульді программа түрінде де скриптсін қолданып тұрғандығын тексеруге болады екен. Міне көріп отырғандарыңыздай мысалы алдарыңызда тұр. Ендігі бұл қолданушының модулінің қалай құрылатынын білдіңіздер. Бірақ сіздер Python тілінің модуль стандартты модульдерге бай екендігін білесіз. Оқытушының сізбен бірлесіп жасайтын жұмысының жоспарында сол модульдердің апта сайын бір-біреуімен танысып отқандарыңыз тағы өздеріңізге мәлім жұмыс тапқандарыңызға байланысты. Жалпы стандартты модульдердің мазмұнын меңгеру өте аса маңызды. Өз бөлімдеріңізді
құрылымы қандай, қолдану үшін не істеу керек деген тақырыптармен толықтырамыздар, бекітіңіздер. Бүгінгі дәрістің мазмұны осындай. Тыңдағандарыңызға рахмет.